Қазақстанның солтүстігінде дәрігерлер бірнеше жыл бойы тұрған баспаналарынан қуылып жатыр. Әділдікті іздеген мамандар сотқа баруға мәжбүр болған. Ақтөбедегі облыстық сотта заңсыз кәсіпкерлікпен айналысты деген күдікпен ұсталған бір топ азаматтың ісі қарала бастады. 5 адамнан тұратын топқа Қазақстанның Қырғызстанға аса ірі көлемде заңсыз мұнай тасымалдады деген айып тағылып жатыр. Солтүстік Қазақстан облысындағы жұмысшы елді мекеніндегі жер үйдің бірінен өрт шығып, бір адам қайтыс болды. Өрт сөндіруші мамандардың пайымдауынша, қайғылы оқиға көбінесе тұрғындардың өздері кінәлі болып келеді. Себебі өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамайды. Қарағанды облысынан әскер қатарына шақырылған сарбаздардың ата-аналары балаларымен бейне байланыс арқылы тілдесуге мүмкіндік алды. Аталмыш шара қаладағы 6505 әскери бөлімінде ұйымдастырылды. Қазақстанның солтүстігінде дәрігерлер бірнеше жыл бойы тұрған баспаналарынан қуылып жатыр. Әділдікті іздеген мамандар сотқа баруға мәжбүр болған. Василий Поляков отбасымен Павлодардан солтүстікке осыдан 8 жыл бұрын жергілікті биліктің шақыртуымен невропатолог дәрігері болып келген. Алғашында тегін баспана береміз деп уәде еткенін, кейін олай болмай шыққанын айтады. Сөзінше әкімдіктегілер 3 жылдың жалға алу құны ретінде 200 мың теңгеге жуық соманы талап етіп отыр екен. Сот уже 25 числа закончился. Сотта жеңіліп қалдым. Енді ол үйді тастап, басқа жерде жалдап тұрамын. Үйдің бөлмелерінде шөп өсіп, сызат кеткен. Ондай баспана үшін төлеуден бас тартамын. Дәрігерлер мен әкімдік өкілдері арасындағы текетірес сотқа дейін жетіпті. Яғни Мамлютка қаласының әкімдігі ақхалаттыларға өткен жылдардағы жалға алу құнын төлемедіңіздер деп шағымданған. Невропатолог, педиатр, фтизиатр, психиатр дәрігерлерге 5 жылда жиналған қарызды бірден төлеңдер немесе баспананы босатыңдар деп талап қойған көрінеді. Ал жалпы көлемі 1 миллион теңгеден артық соманы ақхалаттылар қайдан аларымызды білмейміз дейді. Мы отказались подписывать, получается, задним числом. Олар маған артқы күндермен келісімшартқа қол қойып, 5 жылға 540 мың теңге төлеткізбек. Мен оған келіспеймін. Үйден қуып шықса, ауданнан кетуге тура келеді. 20 мың тұрғыны бар ауданда педиатр қалмайды. Әкімдік өкілдері о бастан ақ тегін баспана берілгенімен жалға алу құнын төлеу керектігін айтады. Бұлар үйден шығару. Бірінші тұрып, екінші ЖКХ-ға бұларға беруге, и төлемеген ақшаларын қабылдап алу. Только арыз бергеннен кейін, и 18 жылдық түгел арендасын бәрін төлеп шықты. Педиатр ғана емес, ауданда невропатолог, фтизиатр, психиатр дәрігерлері мүлдем қалмай қалуы мүмкін. Ауданда аталған мамандық бойынша дәрігерлер онсыз да тапшы болып отыр. Ақтөбедегі облыстық сотта заңсыз кәсіпкерлікпен айналысты деген күдікпен ұсталған бір топ азаматтың ісі қарала бастады. 5 адамнан тұратын топқа Қазақстанның Қырғызстанға аса ірі көлемде заңсыз мұнай тасымалдады деген айып тағылып жатыр. Сотталып жатқандар 5 адам, олар Белоруссия азаматы, Интер Ойл Экспорт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директорының орынбасары Сергей Кунцевич, Ақтөбе мұнай өңдеу жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің маркетинг және логистика департаментінің директоры Алмаз Қожағалиев, осы зауыттың бөлім басшысы Азамат Көшкімбаев пен бас инженер Эдуард Утиниязов және алматылық бизнесмен Садық Раев. Трансұлттық деп танылған ұйымдасқан қылмыстық топ мүшелері мұнайға қатысты операцияларды құжатсыз жасаған, заңсыз кәсіпкерлікпен айналысқан, салық төлеуден жалтарған. Бүгін куәгер ретінде сотта қылмысқа қатысы бар кәсіпорындарға ұлттық қауіпсіздік комитет сұрауымен тексеру жүргізген салық органының маманы жауап берді. Павлодардан жеткен куәгер сол жақтағы мемлекеттік кірістер басқармасының бөлім басшысы. Получается, основанием для проведения данной проверки послужило постановление назначения тематической внеплановой налоговой проверки. Жоспардан тыс тематикалық салықтық тексеруге жүргізуге ұлттық қауіпсіздік комитетімен шығарылған қаулы осы кәсіпорындарды тексеруге басты себеп болды. Қаулы Ақтөбе облыстық прокуратурасымен келісілген. Ақтөбе облыстық ұлттық қауіпсіздік департаменті ғимаратына 2013-2016 жылдар аралығындағы құжаттарды алдыртып, тексеруді 4 маман болып сонда жүргіздік. Топқа кіргендер Қаржы министрлігі, мемлекеттік кірістер комитетінің бас сарапшысы, Атырау, Жамбыл және Павлодар облыстарының мемлекеттік кірістер департаменті мамандары. Корпоративтік кіріс салығы, қосымша құн салығы және акциздер бойынша тексеру жүргізілді. Нәтижесінде 2014, 2015, 2016 жылдардағы құжаттардан салықтан жалтару заңсыздықтары анықталды. Жалпы шығын 281 миллион 267 мың 189 теңге. Бұл ұзаққа созылған процестердің бірі. Ұлттық қауіпсіздік комитеті ұйымдасқан қылмыстық топтың ісін осыдан 2 жыл бұрын әшкерледі. Топты құрушы және басқарушылар Кунцевич пен Қожағалиев делінген прокурордың айыптау материалында кеніштен құжатсыз мұнай алдымен Ақтөбе мұнай өңдеу зауытына жеткізіліп отырған. Сол жерден ойыл бленд марк
аркылы мұнай қоспасы өнім ретінде Қырғызстанға жөнелтілген. Екі жыл бойы тергеу изоляторында отырған сотталушылар мен олардың адвокаттары шетелге шикі мұнай емес, мұнайды өңдеуден қалған қоспа қалдықтар сатылды және заңды жолмен бизнес үшін сатылған растайтын құжаттар толық деп отыр. Мемлекеттік кірістер басқармасы сотталушылардан 260 миллион теңге салық талап етіп отыр. Қазақстан темір жолда 140 миллион теңге шығынға батқан. Тергеу анықтағандай ұйымдасқан қылмыстық топ Қазақстаннан Қырғызстанға өткізген мұнай 1,3 миллиард теңгеге бағаланып отыр. Сот процесі жалғасып жатыр. Солтүстік Қазақстан облысындағы жұмысшы елді мекеніндегі жер үйдің бірінен өрт шығып, бір адам қайтыс болды. Өрт сөндіруші мамандардың пайымдауынша, қайғылы оқиға көбінесе тұрғындардың өздері кінәлі болып келеді. Себебі өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамайды. Бүгін Петропавл қаласы жұмысшылар кентінде орналасқан Михеев 9 мекен жайындағы жер үйден шыққан өрт салдарынан 1949 жылы туылған қария қаза тапты. Мамандардың сөзінше өрт сағат 8:20-да сөндірілген. Өкінішке орай 69 жасар зейнеткер оқиға орнында қайтыс болыпты. Алдын ала деректер бойынша тілсіз жау төсекте темекі шеккендіктен шыққан. Предположительной причиной является... Бүгін таңертең Михеев 9 мекен жайындағы жер үйдің бірінен өрт шыққан. Алдын ала болжам бойынша қария төсекте жатып, темекі шегіп отыр. Бұл өрт қауіпсіздігі ережелерін бұзуға жатқызылады. Соңғы қайғылы аяқталды. Көршілерінің бірі Валентина Колобова қария қарапайым ақ көңіл лайықты адам болғанын айтады. Бірнеше жыл бойы төсек тартып қалған әйеліне қамқорлық жасаған екен. Көршілері жан-жары қайтыс болғанына қарамастан үй жинақы таза болғанын айтады. Сөзінше қарияны кеше ғана көрген. Жалко, конечно, человека. Өте өкінішті, өзі қарапайым жақсы адам болатын, 7 жыл бойы сырқаттанған әйелін күтіп жүрген еді. Бұл бүгінгі күні көптің қолынан келе бермейтін жағдай. Осындай жағдай болғаны өкінішті. Қалалық төтенше жағдайлар департаментінің аға инженері қайғылы оқиғаларда көбіне тұрғындардың өздері кінәлі екендігін айтады. Сөзінше көбісі мамандарға құлақ аспай, қарапайым өрт қауіпсіздігін әлі күнге дейін сақтамай келеді. Жители города игнорируют правила, не соблюдают правила. Төтенше жағдай департаментінің мамандары өрт қауіпсіздігі бойынша күнделікті рейд шараларын ұйымдастырып келеді. Ол жерде тұрғындарға қайғылы оқиғалардың алдын алу шаралары, қарапайым өрт қауіпсіздігі ережелерінің түсіндіріледі. Өкінішке орай тұрғындар бұл ережелерді елемегендіктен соңы қайғылы аяқталып жатыр. Жыл басынан облыс орталығында 148 өрт оқиғасы тіркелген. Олардан шыққан шығын көлемі 47 миллион теңгені құрайды. 8 айдың ішінде өрт салдарынан 10 адам қаза тапқан. Соның ішінде 4 бала ажал құшып отыр. Қарағанды облысынан әскер қатарына шақырылған сарбаздардың ата-аналары балаларымен бейне байланыс арқылы тілдесуге мүмкіндік алды. Аталмыш шара қаладағы 6505 әскери бөлімінде ұйымдастырылды. Сынок, привет! Я горжусь тобой! Осылайша еліміздің басқа өңірінде әскери борышын өтеп жүрген қарағандылық сарбаздармен онлайн байланыс өте әсерлі болды. Кейбір ата-аналар тіпті көз жастарын тыя алмады. Себебі әке-шешенің көңілі ұлдар үшін әрқашанда алан. Сондықтан оларға балаларын көріп әскери қызметтері туралы ақпарат алуға жол ашылды. Сарбаз болып ерекше көзге түскен жігіттердің ата-аналарына алғыс хаттар да табысталды. Солардың бірі Сәтбаев қаласынан арнайы келген Алмаз Байсарин. Айдар есімді ұлдары Петропавлскідегі 6637 әскери бөлімінде азаматтық борышын өтеуде. Аттанғанына небәрі 4 ай болса да өзін жақсы қырынан көрсете білген. Бір минутқа жетер жетпес әңгімелескен атана дән риза. Мен Қазақстан Республикасы азаматы қарулы күштердің қатарына кіре отырып, Петропавл қаласында 6637 бөлімінде әскери борышын өтеп жүрмін. Әке, шеше, анам, уайымдамаңыздар, менде бәрі жақсы. Отан алдындағы борышымды аман есен атқарып, сіздерге ораламын. Еш уайымдамаңыздар, менде бәрі жақсы. Балам 6637 бөлімде әскери қызметте өтіп жатыр. Ұлттық ұланға көп рахмет. Баламды темірде тәрбиелеп, ата-аналар уайымдамаңыздар, бәрі жақсы. Өзімде болып көрдім осы кеше. Әскери бөлім үшін полностью танысып шықтық, көрдік, асханасында көрдік, жатақханасында көрдік, техникаларында көрдік. Әскери ұланға көп рахмет.
Сондаяқ атаналар Қарағандыдағы 6505 әскери бөлімен танысты. Ондағы мақсат ұлдарының қандай жағдайда отан алдындағы борышын өтеп жатқандығын көрсету. Себебі ұлттық ұланға тиесілі әскери бөлімдердің материалдық техникалық базасында және қызмет ету тәртібінде айтарлықтай айырмашылық жоқ. Онлайн режимде кездесуге келген атаналар бірнеше топқа бөлінді. Олар алдымен бөлімшенің алаңында ұйымдастырылған көрмені тамашалады. Онда сарбаздардың қызмет барысында қолдануды үйреніп жатқан қару жарақтары қойылған. Сондай-ақ жол талғамайтын әскери техникалық көліктерінде көрді. Содан кейін казарманың, асхананың және әскери лазареттің жұмыстарымен танысты. Эти порционные блюда – это салат, первое блюдо и второе блюдо. Фрукты здесь на 6 человек. Ашық есік күні барысында ұлттық ұланның қолбасшылығы ата-аналармен арнайы жиын өткізді. Ондағы мақсат сарбаздардың көңіл-күйі мен оларды және жақындарын толғандыратын мәселелерді ортаға салу. Бұдан бөлек бөлімшеде әйел кеңесі жұмыс жасайды. Ата-аналар тарапынан қандай да бір сұрақтар немесе мәселелер болса, аталмыш кеңеске жүгіне алады. И бүгін біз әділеп осына қарағанда осындай ашық есік іс-шараны өткізіп отырмыз. Сіздер өзіңіз жаңа куә болдыңыздар. Ол жерде біз ана күл әскер бөлімді көрдік. Олар көрді өз сарбаздары, оның балалары қалай тұрады. Бірінші тамағын қалай береді осы асханада. Сосын қандай қару-жарағы бар. Иә. Өзі дос осы былай қарағанда осы әскер бөлімді көрді өзінің қал жағдайын көрді. Әйел кеңесі бар. Осында әскер бөлімдерде. Олар нәмеске әке аналары бізден сескеніп ана басқыдар келмесе сол әйел кеңесіне келіп оларына андайымда жағдайын айта алады. Осылайша ата-аналар балалар қызмет атқарып жатқан әскери бөлімшелердің жұмысымен етене танысуға мүмкіндік алды. Айта кету керек, осындай ашық есік күндерін әскерилер енді тұрақты түрде өткізіп тұруды көздеп отыр.